Сонда не алып жүрсің жалғыз? Ей, саған айтып жатыр. Жібер қолымда. Жібер қолымда. Ей, жібер қолым. Жібермесем ше? Мен саған жәшік жолын айтып тұрып жібер деген екен, жіберсе адам сол. Жібермеймін, өзім білем, сен қақтан келдің вообще? Мен Луизаның жігітімін, ал не істейсің? Жігіті болсаң қайтейін, жоқ әлі. Қалай келсің, Луиза, бәрі нормально ма сенде? Иә, бәрі. Кеттік, жүр. Сенде бар дұрыс па? Шарсың алсашы мені. Болды ба? Айттым ғой саған шарсың. Оқымыз қалайсың? Мен сағынған шығарсың, Сағын ғой бұрдан, бірақ ұлдарың сағынған жоқым да ше. Абиф, мынау сені де бізді де жамандап тұр ғой. Жоқ бұрдан. Не бараның? Не ағасыңдар? Сәт, көретін баласы ол. Біз мына жерде ойнап тұрған жоқпыз, аузың жауып тыныш тұр. Чему? Сен қашан өшіп жүре бересің? Қашан басыңды көтеріп еркек боласың сен? Сен де әлі осылай жүре беретін болсаң, осы күйінде қаласың. Ал универде одан да төмен қалып кетесің. Хей, ол универде біз сияқты бір-екі рет ұрып жібере салмай, ойда дейсің, ет боласың. Шөт жетеді, не ағасыңдар бір баласы өзі проблемасын өз шешіп. Сәт, қат жанын ашып тұр ма? Я, ашып тұр, бұл да бір еркесі ғой. Ал сонда ерке баласымен ауыл сал. Ал, ұр енді. Бұрдан, бұны ұрсам, мен туралы ғой. Ей, сен қазір бұны ұрмасаң, біз сені ұрамыз. Не алып тұрсың, бол! Чувактар, мекет, өздері бірдей ұрды. Тұрыңдар, екі әніші. Не аласың, екі піші. Бопты, бұл жолың болды, өте бір. Менің білуім бойынша бұл бізде бақылау жұмысы болу керек. Осы бізде всегда біздің сыныпта бақылау жұмысы болады. Болса бола берсін, қайта жақсы емес пе? Сабақ туралы кішкене бір нәрсе білеміз. И то Арсланға ғашық сияқты ше. Саған да ғашық болатын адам бар екен ғой. Ей, жай болды. Бұның да басына бір балалы махаббат етейін деген ғой. Қайдағы балалы махаббат? Мен ғашық болсам да конца ғашық боламын. И сен бір плотно махаббаттан көңіл қалып, аузы күйген адам сияқты етті. Жап-жас болып, не ғашық бол, не махаббат. Шынымен кімге ғашық ойлайсыз? Болды, өткен кетті, оны қалзама қойып. Сендерге беретін тапсырмам, ана Алияның көзін құртуымыз керек. Біздің жігіттер жабыспай жүріп, оны бір жақты ету керекпіз. Жүрек жоқ. Оля, сен көмегің керек. Не айтайын? Ашмана жаңадан келген тұрға Әлия дейтін. Сенің подругаң екен ғой? Иә. Сол маған ұнайды. Енді бәрібір подругаң бақытты жүрген қалайтын шығарсың еді? Иә, ол бақытты болса, күштеміз ба, чем Әлиеден қарағанда сен жарасасың оңайсың. Вот, енді Әлияге не қатысы бар? Әлиге де Алияны жақсы көрмей ма? Оған не жоқ, бір қызға 3 жігіт таласып. Үйкен бұл негіз таласып. Келді. Келіп. Оля қалайсың? Маған сен көмегің керек. Мен Алия туралы ма? Иә, сен қайда білесің? Алияның өзі айтқан. Өшім, бәсең қалып деші. Айналайын, Абиф, бірінші мен келген шыған бара тұршы. Сен келе бер. Аля, по-любому маған қарай тұрсың емес. Сен лучше мектеп іздеп кете бер, бақпа. Абиф, Алия саған көшеде жүрген бала емес. Ол қыз. Қыз деген ол қызғалдақ. Қызғалдақ түгілі сен гүл де ұстап көрмеген жерсің. Стоп, сол туралы әңгіме қойшы мақмама. Ай, Негізінде мен гүл емеспін, жаны бар адамын ғой. Орнына тұрасың ба? Оля,
айналайын. Вообще, әдемі қыздың қасында сәл әдемі жігіт отыру керек та. Жоқ, тоқта, әдем болмаса әдемге шығамыз. Зато әдем қызға қорғалған дұрыс көріп. істеп тұрсыңдар сендер? Шау болмады. Қазір келеді қоңыраудан. Басқалар қайда? Қазір келеді қоңыраудан. Али шақырып бер. Жігіттер деймін осы дышыға қатышу керек еді, ят болып кетті жағайдан. Қазір мысалы бізге дышы ғой, отырып әшейін құр. Дышыдан да бөлек проблема толып жатыр ғой. Дұрысқа барғанмен бәрібір қыздар артынан жүгіріп жүресің ғой. Жігіттер бар емес па негізінде қыздардың артынан жүгірмеу керек. Кезінде мен папам жүгірмеген, сөйтіп айтқан маған. Ой, қыздардың артынан жүгірме, ана мынау деп ше. Негізі дұрыс айтады. Шықты ана қызың. Болыпты ма жігіттер? Давай. Сразу Қыздың артынан жүгірмейтін мал. Давай, молодец ше, пысық ше осы менің қарағанда. Ой, айтпақшы, ана спор не болып жатыр Спор не болғанда болып жатыр ғой, бүгін мысалы қазір шоколадына берсем, шығарып сасам, шоколадына берсем, ертең ба, ар күні ма, общение печенье ішесің. Момент шықты ғой біздің. Давай, родной, связан ғой. Сделай, давай. Ой, олар да қоймайды да, екеуі бір қызын ұстап алған. Алия, ертең боссың ба? Бос болғанда ертең үй тапсырмасын орындау керек, не болды? Ертең бос болсаң бірге қыдырып демалып кетпақ па? Есесіне жақын танысамыз ба? Ойланып көруге болады, жауабын айтамын. Алия, как раз сені іздеп жүрген. Мүмкін демалып, қыдырып, таза ұштай кетіп. Ойланып көруге болады, жауабын кейін айтамын деп айтады. Иә, жауабын кейін айтамын. Сен ол туралы айтқан дейсің. Екеуміз де бір сұрақ қойдық қой. Көресің, по-любому Алия менің үйге бар. Естімше, Алияның вкусы жақсы дейді ғой. Қаталып маған қарамаса ше, саған точно қарамайды. Айналайын, вкус туралы әңгімесі айтпашы. Лучше мына кітабыңды дұрыстап ұстап, дальше дальше оқи бересің, білдің бе? Өзің әріп те танымайсың, қой қойшы. Не танымайды екен, тани, оқи алып. Оқы алып. Оқышы. Когда сред орки жизнь шумной, меня Ой, пост... бұл қойсаш, мына Пушкин атымнан ұялып кеттім ше, мына оқуыммен. Ұятсызды. Өтірік ялған қалай болады екен осы? Ола, ертең анау жігіттің тастамайды емес, тастайды ғой, вот сол кезде маған кеме түсінім ба? Кемейін. Ұра бермеш. Оля, ал. Ана екеуі мен кездесуге шақырып жатыр. Бармай десең өзінше деп қалады, ә? Қайға шақырды? Білмеймін, бірақ екеуі де бірге шақырды ғой. Онда былай істейміз. Сынып, короче, ертең бәріміз паркке қыдырып қайтайық, тем более ертең бізге демалыс. О, молодец, я барсақ керек, паркке демалыс. Қой және еркіңдес келген ұстар көп ертек бірін. Ола, ой, сетке, Моля деген ғой, Моля, ертең паркке бармас үшін, мен сенің сенімен танысып түсінім ба? Әлеммен киноға барған дұрыс, бөлек парк па? Бірінші парк. Сен күні бойы айтып жүрген Алиян, ана жақта объективен қыдырып жүр. Өз көзімен көрдім. Не істейміз? Көтін айтамыз.